Мен дағы өлең жазбаймын ермек үшін, ермек үшін немесе өлмеу үшін. Жазсам, жазам жырды мен, жасырмаймын, жаралы жүректерді емдеу үшін. Ермек үшін белгілі жырламасам, ермек десе, ел мейлі тыңдамасын. Өтсем болды арқалап адамдардың қуанышын, шаттығын, мұң наласын. Қуат алып Абайдың тіл күшінен, жыр жазамын Абайдың үлгісімен. Абай болып табынсам бір кісіге, Абай болып түңілем бір кісіден. Өлмеу үшін, қылқыңды жеңдеу үшін, мен дағы өлең жазбаймын ермек үшін. Жаздым үлгі жастарға бермек үшін, Абай жаққан бір сәуле сөнбеу үшін.